айттым ғой, мысалға біз наны бірінші редактормен неге жібереміз, дизайнер, ол кісілер сіздер кейінгі ішін тексеріп қойды. Сол тексерілген варианты осында кейгеннен кейін сұрап алыңыздар. Бізге тапсырылған негізгі жұмыс теледидарға шығатын сабақтарды жалпы қарастыру. Қазіргі таңда бізді қарастырған сабақтарымыз негізгі 20 сабақ. Енді қалғаны аздауғаны, оны әрі қарай тексеріп, зерттеу, толық тексеру, эфирге шығам дегенше. Графика дегенде біз өзгерткен жоқпыз, потому что ол жерде график деп. Мұғалімдер үшін қазіргі болып жатқан сыни сәтте ең басты жетістігіміз көгілдір экранның артында отырған әрбір балам егер түсінікті, оған ұғынықты болса, онда осы біздің жетістігіміз деп санаймыз. Жалпы жұмыс оңай емес, бірақ шыдамдылық, белсенділік танытып жатырмыз. Өйткені балаларымызға, жас ұрпаққа жақсы сапалы білім беру үшін. Сондықтан да қазіргі таңда күні-түні демей барлық әріптестермен бірігіп отырып, жақсы жұмыс атқарып жатырмыз. Әрбір жұмысты жасаған кезде оның пайдасымен бірге кемшіліктер де болып жатады. Қазіргі YouTube каналынан осы телесабақтардың қаралымдарының санын көре отырып, біз өзіміздің жұмысымыздың нәтижелі болып жатқандығына көзіміз жетіп отыр. Және де ата-аналарға, балалардың барлықтарына тілейтінім білімнің шыңына сүрінбей жете берейік. Хабарымыз жалғастырамыз. Украинада бұдан былай ауруханаға жатқызылатын кез келген адам міндетті түрде коронавирус бойынша тесттен өтуі тиіс. Денсаулық сақтау министрлігі осындай талап қойып отыр. Алайда шенділердің бұл шешіміне қарсы шығып жатқан тұрғындардың қарасы көп. Аида Қыдырбай әңгімелесін. ПТР анализ дегеніміз коронавирус және басқа да инфекциялық ауруларды адамның биологиялық материалы арқылы барынша нақты әрі дәл анықтай алатын диагностиканың заманауи тәсілі. Мұндай тесттің құны Киевте 2500 гривен, шамамен 96 доллар тұрады. Украина үкіметі бекіткен нөмірі 211 деп аталатын қаулысы бойынша бұдан былай госпитализацияға жіберілген адам міндетті түрде осы тесттен өз қаржысына өту міндеттеледі. Ай мен күні жақындап қалған жүкті әйел Елена Стапенко бұл заң жобасының өте ыңғайсыз екенін айтып шағымданады. Он совершенно абсурдный, при том сами медики в шоке. Медицина қызметкерлерде өте ыңғайсыз жағдайда қалды. Олар денсаулық сақтау министрлігіне бұл жарлықтың жүкті әйелдерге жарамайтынын айтып шағымдануда. Алайда әзірге ешкім құлақ асып жатқан жоқ. Ешқандай емхана сізді осы тестсіз қабылдай алмайды. Ал анализдің қайта-қайта ақшасын сіз өз қалтаңыздан төлеуге шарасыз міндеттелесіз. Ең қызығы бұл анализдің жарамдылық мерзімі 3 күн ғана. Егер осы 3 күнде жүкті әйел босанып үлгермесе, тестті қайтадан тапсыруға жет болады. Бұл біз үшін үлкен шығын дейді Елена. Результаты теста. Тесттің нәтижесі 3 күнге ғана жарайды. Егер осы уақытта босанып үлгермесең, анализді тағы жасауға тура келеді. Не болмаса емханаға жатып, не бір күн немесе бір ай амалсыз күтесің. Шыны керек, бұл өте ыңғайсыз, әрі ойланбай қабылданған заң жобасы деп айталамын. Украинаның денсаулық сақтау министрлігі үкімет бекіткен қаулыны қабылдауға міндеттіміз деп шарасыздық танытады. Өз кезегінде елдегі жүкті әйелдер бұл құжатқа жақын уақытта өзгеріспен түзетулер енгізіледі деп үміттенеді. Украинада коронавирусқа қатысты қабылданған карантин 22 мамырға дейін жалғасады. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан. Германияда мейрамханалар мен қонақ үйлер ашылады. Жет апта бойы құрсауланған күйі өмір сүрген немістер қалыпты өмірге қайта оралып жатыр.
Германияда індетке байланысты шектеулер едәуір жеңілдетілетін болды. Мамыр айының ортасынан бастап, Берлинде мейрамханалар ашылады. Ал 25-нен бастап, қонақ үйлер жұмыс істей бастайды. Дүкендер де жаппай ашылады. Футбол клубтарда көрермендерсіз ойын өткізе бастайды. Ангела Меркель өңір басшыларымен кеңесіп, карантиннен шығу жоспарын қабылдады. Мұнда 16 аймақтың әрқайсысы қандай шектеулерді алып тастайтынын өздері шешеді. Алайда өңірде немесе қалада бір апта ішінде 100 мың тұрғынға шаққанда 50-ден аса вирус жұқтыру дерегі тіркелсе, дереу карантин тәртібі қайта енгізіледі. Қандай шектеулерді алып тастау, қайсын қалдыру керектігін ұзақ талқыладық. 1,5 метр ара қашықтықты сақтау және дүкендер, қоғамдық орындар мен көлікте бетперде тағу ережесі күшінде қалатыны анық. Бұл кезеңде вирустың таралуын бәсеңдету және медициналық жүйемізді шамадан артық қысымнан сақтап қалу секілді көздеген мақсатымызға жеттік деуге болады. Тап осы сәтте індет бақылауға алынды деп айта аламын. Расында, қазір Германияда ауру жұқтыру көрсеткіші төмендеген. Соңғы тәулікте 947 науқас анықталды. Салыстырып көрсек, осыдан бір ай бұрын күніне 6000 науқас тіркелетін. Бірлесіп өте жақсы жетістіктерге жеттік. Біздің мақсатымыз осы көрсеткіштерді сақтап қалу немесе азайту. Сол себептен абай болып барлық ережені сақтауға тиіспіз. Әлеуметтік арақашықтық тұрмысымыздың ажырамас бөлігіне айналуы керек. Бұл ауру жұқтырғандардың саны өспейтініне кепіл болмақ. Қайта ашылатын балабақшалар мен бастауыш мектептерде тазалық шаралары мұқият сақталады. Сарапшылардың болжауынша мамыр айының соңында германиялық оқушылардың тең жартысы мектепке барып оқиды. Мұнда сыныптарды шағын топтарға бөліп, парталарды арақашықтықты сақтап орналастырады. Жансұлу Дүйсенәлі, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Хабар 24, Германия. Америкалық фермерлер картопты тегін таратып жатыр. Коронавирус пандемиясына байланысты қазір ауыл шаруашылығы саласы тұралап қалған, өйткені көкөніс пен жеміс-жидекті сататын орындар жабық. Шетелге тасымалдайын десе, шекара шегендеулі. Сатып алушылар тарапынан сұраныс төмендеген, салдарынан картоп қоймалары толып кеткен. Енді өнім шіріп кетпесін деп фермерлер тегін таратуға кірісті. Алда егістіктен енді кәді, баялды, қияр, қызанақта жиналу тиіс. Әлемдегі ахуал реттелмесе, болжам бойынша бұл өнімдерге де сұраныс болмауы мүмкін. Құрметті көрермен, қазір бұдан бұрын техникалық ақауларға байланысты эфирге шықпай қалған денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановпен сұхбатты назарларыңызға ұсынамыз. Сала басшысы елдегі коронавирус бойынша ахуал туралы сұрақтарға жауап берді.